Бүгінгі сабақтың тақырыбы 15-16 тақырыптағы литосферадағы қозғалыстар несімен қауіпті. Бүгінгі сабақта біз қандай катаклизмдер литосфералық катаклизмдерге жатады және литосфералық катаклизмдер қалай және неліктен туындайтынын анықтайтын боламыз. Бірінші біз сұрақ арқылы бастаймыз. Жер сілкіністері неліктен болады және қайда орын алады? Жер сілкіністері бізде литосфералық плиталардың қозғалысы, жер сілкінісі, тау атқылауы және цунами сияқты қатерлі табиғи катаклизмдерді тудырады. Жер сілкіністері жер қыртысының қозғалысынан болады және олар литосфералық плиталардың шекараларында жиі орын алады. Бұл аймақтар сейсмикалық аймақтар деп аталады. Жыл сайын жер қойнауында күші жағынан, яғни 100 мыңға жуық жер сілкінісі орын алады. Оның ішінде 100-ге жуығы күшті жер сілкіністері сейсмикалық аймақтарда Тынық мұхит белдеуі, Альпі, Гималай белдеуі және Атлант мұхитының орталық бөліктерінде жатады. Яғни өзімізге белгілі, мына жер сілкінісінің әсерінен жердің жарылуы және жердің алшақтауы деп алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Бір-біріне қарай ығысуы немесе жарылуы дегеніміз осы суреттегідей. Келесі бізде мына суретте байқап тұрғанымыздай жердің қозғалысын және жердің жер сілкінісінің болуын анықтайтын құрылғылардың түрі. Келесі бізде Қазақстандағы ең сейсмикалық аймақтардың картасына келетін болсақ, қанша балда, қанша неге кеп тоқталады. Мысалы қараңыздар, таулы жерде 9-10 балға дейін болуы мүмкін, міне. Жер сілкінісі. Неге таулы жерлерде? Себебі таулы жерлердің астында литосфералық тақталар көбінесе қозғалыста болады. 8-9 балл қай жерде және 7-8 баллды көрсетіліп тұр. Өзімізге белгілі, міне 7-8 балл, ал 6-7 балл дегеніміз міне Ақтаудың батыс жақ, ең көп бізде шығыс жағымызда таулы аймақтарда жер сілкінісі көп болады. Келесі бізде жер сілкінісі. Жер сілкінісі дегенімізді қалай түсінеміз? Жер сілкінісі жер асты дүмпу күшінің, мысалы дүмпу күшінің берілу қатынасының тербелуі. Жер асты дүмпулері жер сілкіністері кезінде тау жыныстарының жарылуы орын алады. Тербеліс басталған нүктені жер сілкінісінің ошақ нүктесі деп атаймыз. Яғни міне ошақ нүктесі дегеніміз осы. Ошақ нүктесінен шыққан кезде бізде 10 балға дейін болуы мүмкін. Жақын тұрған орындарда мысалы 10 балға дейін болады және осылай ұзап барып, соңында 7 балға дейін баруы мүмкін. Одан арғай ұзарса 5 бал, одан арғай ұзарса 10 бал. Бірақ ошаққа жақын тұрған елді мекендерде 10 балға дейін болуы мүмкін. Жыл бойындағы планетадағы жер сілкінісінің балдық топтаулары, мысалы жер сілкінісі әлсіз жергілікті жерлер 5-6 болады, орташа 6-7 болады, күшті жергілікті жерлер 7-8, күшті аймақтарға келетін болсақ, ол уже 9-10 болады, ол жылдық орташа саны 15-20. Ал қатты аймақтарда бізде уже 11-12, ол 1-2 рет қана болып тұрады жер сілкінісі. Келесі жанартау дегеніміз не? Бұл жанартау дегеніміз өзімізге белгілі, сабақтан 6-7 сыныптарда өтіп жатырмыз. Жер қыртысындағы магманың еріген тау жыныстары мен газдарының жер бетіне шығып, лава, күл, газ түрінде атқылайтын жерін айтамыз. Жанартаулар көбінесе тектоникалық плиталардың түйіскен жерінде орналасады. Құрылымы магма ошағы, жер астындағы магма жиналатын орын. Жанартау каналы магма осы арқылы жер бетіне көтеріледі. Картер жанартау төбесіндегі ойыс магма осы жерден атқылайды. Жанартау түрлері. Картер деген жанартаудың төбесіне, міне картер деп бізде көбінесе сұрақтар келіп атады, көбінесе олимпиада сұрақтар келіп атады. Енді атқылау, бұл жанартау түрлері атқылаушы белсенді, сөнген белсенді емес, ұйқыда уақытша тыныш жатқан жанартаулар болып 3 түрге бөлінеді. Жанартаудың атқылауының салдары жаңа жер бедері, аралдар, таулар пайда болған кезде ауаға газ, күл тарайды, климаттық жер әсер етеді және қауіпті адамдар мен табиғатқа зиян келтіруі мүмкін. Жанартау атқылайды, бірақ адамдарға да зиян, табиғатқа да зиян, бірақ оның астында аралдар мен таулар пайда болады. Келесі бізде қорытынды сұрақтарға кеп тоқталатын болсақ, бүгінгі сабақта жер сілкіністері неліктен болады, қайда орын алады?
жер сілкінісі дегеніміз не? Қазақстанның қай аймақтарында көбінесе жер сілкінісі болады. Сол бойынша топтасып сабақта орындайтын боламыз.